Наурыздың көркі кейім, қазақы шапан, қамзол кейіп жарқырап жүрген жұрт көп, ой өрнегі келіскен ұлттық кейімдердің жеңіл, заманауи түрлер шықты. Оны біздің үстімізден де көріп отырған боларсыздар. Енді осы кейімді кімдер тігіп жатыр? Олардың жұмысы қалай? Осыны білмекке ұлттық кейімдер шебері, дизайнер, тәрбия Айдынбаеваны шақырдық. Қош келдіңіз, Дарья ханым. Студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Мерекелік көңіл күй. 10 күндіктің жаңару күні құтты болсын. Рахмет. Мерекеміз. Енді жаңа айтып отырмыз ғой, көбісіне қызық. Осы күнделікті көзімен көріп жүр. Әдемі киімдер қазір бізде сапалы дүниелер пайда болып жатыр. Бірақ оны тігетін, оның дизайнын жасайтын кім екен барлығы біле бермейді. Тәрбия ханым, сіз осы мынау біздің үстіміздегі, өзіңіздің мына жаныңыздағы манекендердегі тұрған киімдердің негізін қалаушысыз, иә? Қай жылдан бері жұмыс істеп келе жатырсыз осы салада? Осы салада 97-ші жылдан бері жұмыс істеп келе жатырмын. Биылғы негізі этно костюмдардан бастағанбыз. Кәдімгі камзол, шапан, баяғы ата-бабаларымыздан келе жатқан киімдерді жаңғыртып, бүгінгі таңда заманауи киімдерді тігіп бастадық халықтың сұранысына қарай. Көрерменге еске сала кетейік, кеше бізде ұлттық киім күні болды. Тәрбия ханым бізге біздің арнамыздың қыз-жігіттеріне ұлттық қазіргі заманауи стильде тігілген костюмдерді ұсынды. Жалпы осы телевизиядағы қыз-жігіттерге киім тігудің артында қандай идея жатты, бұған қалай келдіңіз? Өйткені көп адам мысалы өзінің жаңадан тілген киімдерін ұсынуға дәті бара бермейді, оны ұсына бермейді дегендей ғой. Біздің телевидение біздің бет айнамыз, біздің еліміздің. Сіздерді бүкіл ел көреді. Одан қалса мен ойлаймын, сіз біздің жастар, оның ішінде өте әдемі келбетті жастар біздің киімді одан әрі аша түседі деп ойлаймын. Яғни біздің еліміздің сіздер негізгі амбассадорларының бірі деп ойлаймын. Сіз арқылы біздің еліміз таниды, біздің ұлттық киіміз таниды. Біз үшін де ол үлкен бір мәртебе. Сіздің киіп шыққандарыңыз, елдің алдына осындай ұлттық киіммен шыққандарыңыз біз үшін де үлкен бір мақтаныш. Күшті, рахмет. Тағы да алғыс білдіреміз. Тәрбия ханым, мен мынау сіздің алып келген киімдеріңіздің жанына барайыншы, ұстап көрейінші. Мына біздің үстіміздегі киімде сіздің қолыңыздан шыққанмен, бірақ мына жерде меніңше бір басқаша айырмашылықтар бар сияқты. Мынау ұқсас болуы мүмкін, бірақ мынау қыздарға тігіп арналған қыздарға, дұрыс па? Бұл күнделікті қыздар үшін жеңіл пальто түрлері кашемир матасынан тігілген. Бүгінгі таңда қазір киюге болады. Ал анау енді кім ұзын жақсы көреді енді. Сондай бір ашық түсті. Егер мынау бір кішкене бір табиғи түстерге көбірек сырт киім болатын болса, бұл енді кешкі бір арнайы мерекелерге киюге ыңғайлы киімдердің бірі. Матасында да өзгешелік бар екен. Мен ұстап көріп жатқаным сол ғой. Егер мынаны ғимараттың ішінде киюге болатын болса, көбінесе ондай мүмкіндіктер де бар. Бұны сыртта, ғимараттың ішінде де, сыртта да, көшеде де кие беруге болады. Енді қазір соңғы кездері сұраныс қайсына жоғары? Сыртта киетінге ма, жоқ әлде жағындай осындай мерекелік шараларға киіп бара жүрген киімдерге ма? Жалпы барлық дүниеге сұраныс өте жоғары. Өткенде президентіміздің өзінің жолдауында да ұлттық киімге баса назар аударып жатыр. Менің ойымша бұл біз үшін үлкен бір жолдама сияқты. Біз енді өзіміздің ассортиментімізді одан да кеңейте түсуге тырысамыз. Және де сапалы дүниелер жасап, халықты әрі қарай осы бағытты ұстап қалу үшін, осы қызығушылықты ұстап қалу үшін, осы назарды ұстап қалу үшін біз өте көп жұмыс жасауымыз керек деп ойлаймын. Оның ішінде күнделікті киетін үйге, ғимаратқа барлық жағдайды енді міндетті түрде бүкіл нәрсе оюлы болмағанымен де бір өзіндік бір стилін сақтап қалуға тырысамыз деп ойлаймын. Тәрбия ханым, жалпы сіздің киімдеріңіздің бір ерекшелігі күнделікті өмірде де киіп жүруге болады екен. Әр аймақтың біздің өзіңіз білесіз, ою өрнегінің ерекшелігі бар. Жалпы сіз осы киімдерге ою өрнекті қалай таңдайсыз? Бұл идея жалпы өзіңізге қалай келді?
қазіргі таң. Отырыңыз, Дарбия ханым. Мен жаңағы ұстап көрейін дегенім, айырмашылықты алыстан байқап қойдым да. Рахмет. Қазіргі таңда әрине өте көптеген кітаптар бар, менің ойымша. Жас енді шығып жатқан дизайнерлерге өте үлкен мүмкіндіктер бар. Себебі көптеген кітаптарды біздің ел ағаларымыз болсын, бұрыннан келе жатқан кітаптар болсын, барлығында тиянақты жеткізіліп айтылып жатыр. Әрине, бізде қолымыздан келгенше аманатқа қиянат жасамай, дұрыс дүниелер, ойуды дұрыс пайдалану, мән мағынасына қарау сияқты. Себебі әрбір киімде бізге бір арнай, бір өзінің бір жаңа қалайты айтатын бір сыры бар, айтатын бір ойы бар секілді. Секілді ме солай? Сондықтан да оны бізге жеткізу біздің ол бір мақсаттарымыздың ол да бір біреуі. Иә, біздің жалпы ұлттық киімдеріміз өте әдемі. Менің ойымша бұл тек қана ел ішінде ғана емес, сыртқа да шетелге де шығаруға тұрарлық, оны барлығы көру керек, білу керек сияқты. Жалпы шетелдіктер тарапынан қандай да бір қызығушылық бар ма? Қайда барып көрсетесіздер? Мүмкін бір сән әлеміндегі подиумдарда қатысып, біздің киімдерімізді көрсетіп жатқан шығарсыздар? Бүгінгі таңда өткен жылдың өзінде біз бірталай елдерде болдық, оның ішінде Бразилия, Италия, Испания, жаңа қай жерлерде қазір айтсам. Араб елдерінде болдыңыздар. Иә, одан қалса бір жаңағы Пакистан елінде болдық. Барлық жерде қызығушылық өте жоғары, себебі бізде түстің сақталуы, бізде ата-бабаларымыз табиғи түсті өте жақсы көрген, сондықтан олардың мүмкін генетикалық код болар, бізге де тарихи жадымыз оянып, бізде өте біздің дүниелер қазір қызығушылықты оятып атқан, яғни ол біздің табиғатымызда бар дүние деп ойлаймын. Сол шығып атқан болар. Сондықтан да қызығушылық өте жоғары. Ұсыныстар да көп. Шетелдіктер бізге ұсыныс жасап жатыр, бізге әкеліп, бізге сатыңыздар деп. Олар бір мынау жақын көршілес елдердің өзі. Біздің дүкендеріміз қазір Қазақстанның 6 қаласында бар, оның ішінде Шымкентте де. Шымкенттегі дүкеніміздің жартысына жуығын өзбек ағайындарымыз алады. Оның ішінде қырғыздар да қызығушылығын білдіріп жатыр. Әрине, кім сапалы, дұрыс дүниені іздейді, біз өзіміздің қолымыздан келгенше ұсынуға тырысып жатырмыз. Еліміздің әр аймағында магазин дүкендеріңіз бар екен. Жалпы ел тарапынан қызығушылық қандай? Дүкенге кім көбінесе келеді? Жастар ма, әлде орта жастағылар ма? Бүкіл Аллаға шүкір, бүкіл еліміздің қызығушылығы өте жоғары. Өткенде жаңағы қайталап айтатындай, біздің президентіміздің жолдауынан кейін мүлдем қызығушылық артып кетті деп айтуға болады. Ол біз үшін үлкен бір, қалай айтсам екен, көмек. Сондықтан да біздің әлі де өзіміздің шеберлігімізді шыңдай түсуге мүмкіндік. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, кітаптар көп, оны тарихын зерттейсіздер, әр оюды бағамдап, байыптап, содан кейін барып саласыздар ғой. Енді мынау қазақпен қоса шығыстың көп елі қара түсті күнделікті қолданбаған, иә? Білуімше, енді неліктен ашық түстерді киген? Енді әр біздің қазақта тек қана түске байланысты мен жасқа байланысты да ерекшеліктер болған. Қыздың кейгені, келінің кейгені, басына таққан орамалына дейін. Қыздың өзін бұл қыз емес, қызыл алтын емесе, қызыл гүл деп сипаттап өткен. Яғни ол деген сөз қызылмен теңеген, қызыл түстерді көбінесе пайдаланған. Ашық жарқын болсын деп. Егер де үйден ұзатылып жатқан қыздың ақ көйлегіне қызыл жиек міндетті түрде жүргізген. Ол қызыл жиектің мән мағынасы үйден ұмытпа, өзің үйің бар екен, мына қызыл желек ол сенің қыздық ғұмырыңдағы көйлектің бір іспеттесі болсын деген сияқты. Сондай бір мән мағынасы бар. Орамалының өзін алатын болсаңыз да, міндетті түрде тұрмысқа шыққан әйел ақ орамал таққан, оның тұрмыста екен сол ақ орамалы арқылы айқындап біле білген. Қыздың орамалы қызыл болатын болса, оның әлі тұрмыс құрмаған, бой жеткен екендігінде орамалмен ашып өте білген. Сондықтан да ол киім болсын, түс болсын, барлығында келін ақ көйлек киген, жаңағы таза, ниеті дұрыс, ол енді тазалықпен сәйкестендіріп. Сондықтан біздің әрбір киімімізді жас ерекшелігіне қарай, әрбір киімімізді алатын болсақ та, ода толып жатқан үлкен сырлар көп. Түсі жағынан да, иә. Жас ерекшелігіне қарай әр түрлі деп жатырсыз. Сонымен қатар біздің әр аймақтың да өзінің бір киім киюде ерекшелігі бар. Осыны сіздер топтама жасағанда ескересіз бе?
әрине міндетті түрде тек қана топтама жасағанда емес, қазірдің өзінде біздің әр аудандағы, әр аймақтағы дүкендеріміздің әр қайсына өзіндік бір дүние жібереміз. Мысалы, Астанаға жіберген дүниені Шымкентке басқасын жібереміз, Ақтауға, Атырауға басқасын жібереміз. Сондықтан да қызығушылығына қарай, мысалы, егер де толығырақ айтатын болсам, Астанаға әрине жылылау дүниелерді жібереміз, салқындығын тоже ескереміз. Сонымен қатар, түс жағынан да өте көп ерекшеліктер бар. Талғамында да ерекшелік бар. Талғамында да ерекшелік бар. Қазіргі таңда біз оны енді 6 жылдан бері күнделікті өмірге киетін киімдер шығарып жүргендіктен, біз қай аймаққа қандай түсті көбірек жіберу керек екенін біз білеміз. Қандай түсті, қандай оюды, ірілі оюма, немесе ұсақтау оюма, оның барлығын біз енді 5-6 жылдың ішінде кішкене, енді толық деп айталмайын, бірақ кішкене-кішкене болса да біз енді біліп қалдық. Енді осыған дейін көп жұрт айтатын еді, қазақи киім кисем, ою нақшы бар киім кисем, сапасыз дүние деп. Кейін кездері сапалы дүние шығарып, осы зор жағы мүмкіндік бердіңіздер, сіздердің де осы еңбектеріңіздің арқасында қазір еліміздегі көп азаматтардың осындай қазақи болмыстағы киімдерді киіп жүруіне зор өлшеусіз үлес қостыңыздар. Сол үшін сіздерге алғыс білдіреміз, еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Әр қазақи нақшыда киім киіп жүрсін деген тілекпен сізге алғыс білдіре отырып, сұхбатымызды тәмамдаймыз. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, бізде студияда қонақта болған ұлттық киімдер шебері, дизайнер Тарбия Айдынбаева болатын. Жалғастырайық.